Сәлеметсіздер ме? Арнайы сіздер үшін Мегагласс компаниясымен бірге көзге арналған жаттығуларды жасайтын боламыз. Мына көк шеңберден көз алмаңыз. Дөңгелекті көзбен сызыңыз. Жалпы оның пайдасы көз бұлшық еттерінің икемділігін арттырады, көру аймағын кеңейтеді, көздің шаршауын басады. Жалпы оны қалай орындау керек десеңіз, мына көк нүктеден көз алмаңыз. Нақтырақ айтатын болсақ, тік отырыңыз немесе тұрыңыз, сізге қалай ыңғайлы. Көзіңізбен ақырын сағат тілімен шеңберді сызыңыз. 5 рет жасағаннан кейін кері бағытта қайталаңыз. Әр бағытқа 5-10 рет жеткілікті. Жарайсың. Сен мықтысың. Көзің сергек бола түсуде. Сен өз-өзіңе күтім жасаудасың. Сен мықтысың. Өз-өзіңе сен. Мына жаттығудың да түк қиындығы жоқ. Мына ақ шеңберден көз алмаңыз. Екі шетке қарау жаттығуы. Оның пайдасына көшетін болсақ, көздің бүйірлік көру қабілеттерін жақсартады, кеңістік қабылдауды жақсартады, көздің бұлшық еттерін босаңсытады. Жалпы осы ақ нүктеден көз алмаңыз, өз-өзіңізге күтім жасап, өз-өзіңізді дамытыңыз. Оны қалай орындау керек десеңіз, көзіңізді оң жаққа қарап баяу бұрыңыз, жалпы бірнеше секунд ұстап тұрсаңыз да болады. Сосын кері қайтарыңыз. Міне, енді керісінше болды. Міне, екі телефонның шетімен. Көздеріңіз демалып жатыр. Керемет, тамаша. Барлығы дұрыс болуда. Тағы да қайталасақ, тіпті керемет болатын еді. Тағы да қайталап өтемін, сіздермен болған Мегагласс компаниясы. Хош, саламатты болыңыздар.